Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 14-15 дәріс электромагниттік индукция құбылысы. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: электромагниттік индукция құбылысы, Фарадей тәжірибелері, Фарадей заңы және оның энергияны сақталу заңының қорытуы, магнит өрісіндегі рамканың айналуы, құйынды тоқтар, контурдың индуктивтілігі, өздік индукция. Енді біз бүгін дәрісімізді электромагниттік индукция құбылысына арнамақпыз. Бұған дейін электромагниттік индукция құбылысын айтпас бұрын Фарадей тәжірибелерін айтып кетейік. Яғни магнит өрісінің токпен байланысы, магнит өрісінің көмегімен контурда ток тудыруға арналған көптеген тәжірибелерге алып келді. Бұл іргелі мәселені 1831 жылы ағылшын физигі Майкл Фарадей шешті. Ол электромагниттік индукция құбылысын ашты. Бұл құбылыстың мәні мынада: кез келген тұйық контурда осы контурмен шектелген ауданнан өтетін магнит индукциясының ағынын өзгертсе, электр тоғы пайда болады. Мұндай токты индукциялық ток деп атайды. Енді осы электромагниттік индукция құбылысы ашылған Фарадейдің классикалық тәжірибелерін қарап көрейік. Бірінші тәжірибеде бірінші суреттің бірінші А бөлігі. Қарасаңыздар, соленоид галванометрге жалғанған. Егер соленоидтың ішіндегі магнит стрелкасын әрі-бері қозғасақ, магнитті галванометр стрелкасының ауытқитындығын байқаймыз. Яғни соленоидта индукциялық ток пайда болады. Галванометр стрелкасының ауытқуы тұрақты магнитті төмен қозғау бағытына қарама қарсы болады. Егер тұрақты магниттің полюстерін өзгертсек, галванометр стрелкасының ауытқуы қарама қарсы бағытқа өзгереді. Сондай ақ екінші тәжірибе 1-де В суретте көрсетілген. Мұнда бір соленоид ток көзіне қосылған, яғни оны бойында тұрақты магнит ағыны бар. Екінші соленоид галванометрге қосылған. Галванометр тілінің ауытқуын токты қосу немесе ажырату кезінде, токты арттыру немесе кеміту мезеттерінде және катушкаларды бір-біріне қатысты орын ауыстырғанда да байқауға болады. Токты қосу және ажырату кезінде галванометр тілі әртүрлі бағытқа ауытқиды. Яғни индукцияланған токтың таңбасы әртүрлі болады. Катушкаларды бір-біріне жақындатып алыстатсақ та осы эффектіні байқауға болады. Осылайша көптеген тәжірибелердің нәтижесін қорыта келе, Фарадей мынадай қорытындыға келді. Контурмен ілінген магнит индукциясының ағыны өзгергенде барлық уақытта индукциялық ток пайда болады. Сонымен қатар Фарадей көптеген тәжірибелердің нәтижесін қорытындылап, электромагниттік индукцияның сандық заңын ашты. Индукциялық токтың пайда болуы тізбекте электр қозғаушы күшінің бар екендігін көрсетеді. Яғни осы электр қозғаушы күшті электромагниттік индукцияның электр қозғаушы күші деп атады. Бұл электр қозғаушы күш оқылуы, яғни магнит ағынының уақыт өзгеру жылдамдығына тең екен. Магнит ағының таңбасы контурға оң нормальдың бағытына тәуелді, ал оның бағыты оң бұранда ережесімен анықталады. Егер ЕИФ-Т шамаларын бірдей бірліктер жүйесінде алсақ, онда мына өрнек электромагниттік индукция заңын өрнектейді.
Услыша контурдағы индукциялық ток әрқашан өзін тудыратын себептерге қарама-қарсы әсер ететінде болып бағытталады екен. Индукциялық токтың бағыты Ленц ережесі бойынша анықталады. Яғни контурдағы индукциялық токтың тудыратын магнит өрісі әрқашан магнит ағынының өзгерісіне қарама-қарсы әсер ететінде болып бағытталады. Басқа токтар сияқты индукциялық токта да энергия бар. Сондықтан индукциялық ток электр энергиясында тудырады. Энергияның сақталу және түрлену заңы бойынша электр энергиясына эквивалентті энергияның басқа бір түрін шығара аламыз. Сонымен Ленц заңы энергияның сақталу және түрлену заңымен толық сәйкес келеді. Электромагнит индукция құбылысы механикалық энергияны электр тоғының энергиясына айналдыру үшін қолданады. Және бұл мақсатта біртекті магнит өрісінде айналатын жазық рамканың жұмыс істеу принципіне негізделген генераторлар қолданылады. Екінші суретке назар аударайық. Мұнда яғни магнит кілшілердің аралығында рамка орналасқан. Яғни рамка біртекті магнит өрісінде омега бұрыштық жылдамдықпен бірқалыпты айналсын дейік. Тұл уақыт мезетінде ауданы S рамкамен тұтасқан магнит ағыны мынаған тең. F тең VS косинус альфа тең VS косинус омегаты. Мұндағы альфа-ды бұтырғанымыз омегатаға тең, яғни тұл уақыт мезетіндегі рамканың бұрылу бұрышын береді. Рамканың айналу кезінде онда уақыт бойынша гармониялық заң бойынша өзгеретін айнымалы индукциялық электрқозғаушы күші пайда болады. E-дің мәні VS омега синус омега тіға тен. Синус омега тіға бірге тен болған жағдайда индукциялық электрқозғаушы күшінің максимал мәні аламыз. E максимал тен VS омега тіға тен. Осы үшінші теңдеуді екінші теңдеуге қойсақ, индукциялық электрқозғаушы күш үшін келесі өрнекті аламыз. E тең E максимал синус омега. Яғни рамканы біртекті магнит өрісінде бірқалыпты айналдырған кезде рамкада гармониялық заң бойынша өзгеретін айнымалы электр қозғаушы күші пайда болады. Тұйық контурда ағатын электр тоғы Биосавар-Лаплас заңы бойынша индукциясы ток күшіне пропорционал болатын магнит өрісін тудырады. Сондықтан контурмен ілескен магнит ағыны контурдағы токқа пропорционал. Яғни төртінші өрнек бойынша магнит ағынының мәні L көбейтілген E деп жазамыз. Мұндағы L пропорционалдық коэффициент контурдың индуктивтілігі деп аталады. Контурдағы ток күшін өзгерткенде онымен ілінген магнит ағында өзгереді. Яғни контурда электр қозғаушы күші индукцияланады. Контурда ток күшінің өзгеруіне байланысты осы контурда индукциялық электр қозғаушы күшінің пайда болуы өздік индукция деп аталады. Төртінші өрнектен индуктивтіліктің өлшем бірлігін анықтайық. Генриға тең өлшем бірлігі, яғни бір генри ток күші 1 амперге өзгергендегі өздік индукцияның магнит ағыны 1 вебер болатын контурдың индуктивтілігіне тең шама екен. Әрі қарай шексіз ұзын соленоидтың индуктивтілігін қарастырайық. Соленоид арқылы өтетін магнит ағыны оның алдыңғы дәрістерде біз айтып кеттік. Төмендегі өрнекке тең. Осы өрнекті төртінші өрнекке қосақ, біз келесі өрнекті аламыз L тең 0, M квадрат S бөлінген L шама екен. Мұндағы N деп отырғанымыз соленоидтің орам санын береді. L ұзындығы, S ауданы. Ню өзекшенің магниттік өтімділігін береді. Яғни бұдан біз соленоидтың индуктивтілігі оның орам санына, ұзындығына, ауданына
және соленоид өтекшесінің қандай материалдан жасалған көрсететін заттың магниттік өтімділігіне тәуелді екендігін көреміз. Контурдың өтектілігі жалпы жағдайда контурдың геометриялық формасына, оның өлшеміне және контур орналасқан ортаның магниттік өтімділігіне байланысты. Өздік индукцияға Фарадей заңын қолданып өздік индукцияның электрқозғауыш күшін Фарадей заңын аламыз. Ол үшін біз төмендегі өрнекті F ағымның орнына, магнит ағымның орнына L көбейтілген I-ді жазатын болсақ, яғни осы L көбейтілген I-дің уақыт бойынша дифференциалы төмендегі өрнек арқылы жазылады. Шақшаның ішіндегі өрнекті. Егер контур деформацияланбаса және ортаның магниттік өтімділігі өзгермеген жағдайда, яғни L тұрақты болған жағдайда индуктивтілік, онда өздік индукцияның электрқозғаушы күші минус L ды дтға дейін. Яғни мұндағы минустан да Ленц ережесі бойынша контурда индуктивтіліктің болуы ондағы тоқтың баяу өзгеруіне әкеп соғатындығын көрсетеді. Сонымен белгілі бір индуктивтілік бар контур электрлік инерттілікке ие болады, яғни контурдың индуктивтілігі үлкен болған сайын тоқтың кез келген өзгерісі соғымның күшті тежеледі. Тыңдағандарыңызға рахмет.